Ya kadırla kürürmen hangdatpa aytarımızdan qartta endi ret-retmen toqtalayıq. Adildik soğıs pen qaqtıgıs ideologiyasından joğara turuğa tiz. Biz özimiz tañdağan jolda abroymen jürüp ötü üşin barlıq sın qaterge dayın bolu kerektigende bilemiz. Äri biz buğan dayınbız. Qazaqstan Ortalıq Aziyadağı bawırlas memlekettermen aymaqtıq äriptestik ornatuğa basa män beret. Memleket başçısı Kasım-Jomart Tokayev Astana Halkaralık Forumu'nun plenarlık sesiyasında osılay dedi. Birneşi eldin başçısı men әлемдегі іргелі ұйым жетекшілері bas qosqan alqalı jıyında tağı не айтылды? Қорған Қонысбайұлы сөз саптайды. Астана бүгін ерекше ыстық. Тек күн райы емес, елдің іскерлік экономикалық алаңындағы температура да жоғары. Форумға 40 шақты елден 500-ге тарта адам келді. Белді сарапшы экономистер, Алпауыт компания жетекшілері, түрлі ұйымдар мен мемлекет басшылары елордаға табан тіреді. Осы күндері Астана халықаралық алаңға айналды. Форумға арнайы келген құрметті қонақтарды Қасым-Жомарт Тоқаев қарсы алды. Мәртебелі меймандар қатарында Қатар әмірі, Қырғызстан президенті, Өзбекстан премьер-министрі, Босния және Герцеговина президиумының төрағасы, ЮНЕСКО бас директоры, Біріккен Ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары және Халықаралық валюта қорының басқарушы директоры бар. Жоғары деңгейдегі пленарлық отырыстың өзіне модератор CNN-нен шақырылған форумның ақпараттық серіктесі де осы арна. Әйгілі жүргізуші Ричард Квест ел басшылары мен ұйым жетекшілеріне сөз беріп сұрақ қойды. Сахнаға бірінші шыққан Қазақ президенті Қасым-Жомарт Тоқаев күн санап өзекті боп бара жатқан су мәселесіне тоқталды. Тіршілік көзінің тапшылығы әсіресе Орталық Азия елдерінің жанды жерін айналды. Our glacier surface has already decreased. Біздегі мұздықтардың көлемі қазір 30%-ға қысқарды. Аймақтағы екі үлкен өзен, Сырдария мен Әмудариядағы су деңгейі 2050 жылға қарай 15%-ға түседі. Біз аймақтағы экологиялық апаттың алдын алу үшін халықаралық аралды қорғау қорын қолдауға көбірек қаржы бөлуге шақырамыз. Халықаралық аралды құтқару қоры 1993 жылы құрылған болатын. Президент оған ақшаны көп бөлу туралы мәселені көтерді. Оның да маңыздылығы бар. Неге десеңіз, мысалы, Қазақстан тарапы кіші аралды құтқару үшін бүгінгі күнге дейін 500 миллионнан астам теңге қаржы бөлген болатын. Яғни қазіргі таңда кіші аралдың деңгейі көтеріліп келе жатыр. Бірақ енді алдағы уақытта Амудария мен Сырдарияның су деңгейі түсетін болса, яғни бұл жасалған әрекеттердің нәтижесі одан да жаңағы арал суынын тартылуына алып келуі мүмкін. Сондықтан осы тұрғыдан алған кезде мына президенттің көтеріп отырған мәселелері алдағы 10 жылдың мәселесін бүгінгі таңда, бүгінгі жаңағы деңгейде шешіп алу. Мұны іргедегі ала шапанда ғайында біліп отыр. Сондықтан Қазақ басшысының аралға қатысты айтқанын Өзбекстанның премьер-министрі де қолдады. Абдулла Арипов шетелдік инвесторларды Арал теңізінің мәселесін шешуге шақырды. Қырғыз президенті болса, Орталық Азия климаттық өзгерістерге бірге төтеп беру керек деген пайымда. К сожалению, это факт, что негативные последствия изменения климата. Өкінішке қарай әлем бойынша климаттың өзгеруінен туындайтын проблемалар біздің өңірде ерекше байқалады. Әсіресе түрлі табиғи катаклизмдердің көбеюі, әлеуметтік экономикалық мәселелердің туындауына және азық-түлік тапшылығына әкелуі мүмкін. Сондықтан қазір біздің аймақта жасыл экономикаға көшу, климаттық өзгерістерге икемделу, су және табиғи ресурстарды тиімді пайдалану аса маңызды. Соның ішінде су тапшылығын жеке қарастыруымыз керек. Қырғызстан жасыл, экологиялық таза, бейтарап экономика қағидаттарын нығайтуға өз үлесін қосуға дайын. Су тапшылығы өңірдегі 5 елге де ортақ, ендеше мәселені бірге отырып шешу керек. Қазақ басшысы осындай ұстанымда. Қасым-Жомарт Тоқаев аймақтағы климат және өзге де мәселелерді талқылау үшін Алматыда Орталық Азия елдерінің жобалық кеңсесін құруды және Біріккен Ұлттар ұйымы секілді халықаралық ұйымдарды тарта отырып 2026 жылы Қазақстанда климаттық саммит өткізуді ұсынды. Хош, қазір геосаясатта дүлей дауыл соғып тұр. Сондықтан форумда қауіпсіздік мәселесі айтылмай қалсын ба? Бұған қатысты онлайн режимде Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы пікір білдірді. Антони Гутерриш әлемде қақтығыс пен геосаяси шиеленіс көбейіп барады деп алаңдап отыр. We are living through trying times.
Біз қазір қиын уақытта өмір сүріп жатырмыз. Климаттық дағдарыс процесі үдей түсті. Бұл ретте тұрақты даму мақсаты жаһанда бейбітшілік пен әл-ауқатты ұстап тұру жоспарына айналды. Бірақ бұл бағыттағы жұмыстар жақын арада іске аса қоймайды. Ол анық. Бүгінгі таңда біздің ұжымдық іс-әрекетіміз болып жатқан жағдайлардың қарқынына ілеспейді. Біздің жалпы күн тәртібімізде бастамаларды жетілдіру керек. Әлем елдерінің басшылары тұрақты дамуға ұмтылуы қажет. Осы орайда Астана халықаралық форумы қордаланған проблемаларды талқылауға, оларды тиімді шешуге ықпал етеді. Қауіпсіздікке келгенде Қазақ президенті жаппай қырып жою қаруына қатысты біздің ұстанымды тағы нақтылады. Өз тарапымыздан ядролық қаруды таратпау жөніндегі келісімді қолдаймыз деді. Сосын Біріккен Ұлттар ұйымы хақында айтты. Біз Біріккен Ұлттар ұйымы құрылған сәттен негізі қаланған әлемдік тәртіптің іргетасының бұзылу үрдісіне куә болдық. Біріккен Ұлттар ұйымы бүкіл адамзатты біріктіретін бірден бір жаһандық әмбебап ұйым болып қала береді. Осы ретте қауіпсіздік кеңесінің жан-жақты реформаларынсыз бұл сын қатерлерді шешу ісінде табысқа қол жеткізе алмаймыз. Кеңестегі орта державалар өкілдерінің пікірі мейлінше салмақты болуға тиіс. Көптеген сарапшы Біріккен Ұлттар ұйымының ең үлкен алаң ретінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету күшінен айырылып жатқанын айтып жүр. Бәлкім бұл ұсын белгілі бір дәрежеде орынды да шығар. Осы орайда ірі ұйым жалпы ұстанымын айқындап, қақтығыстарды реттеу ісінде жауапты құрылым болуы қажет. Ол үшін қауіпсіздік кеңесіне реформа керек. Үшінші мәселе – экономика. Қазақстан бұрыннан шығыс пен батыстың, солтүстік пен оңтүстіктің арасындағы алтын көпір. Қазіргі қиындықтардың өзінде біздің ел Орталық Азияда экономикалық локомотив қызметін атқарып отыр. Мұны Қасым-Жомарт Тоқаев ашық айтты. Кейін шетелден кең көлемді инвестиция тартуды жалғастырамыз деді. Біз жоғары деңгейдегі жалпы 25-30 миллиард жыл сайын тікелей шетел инвестицияларға міндет қойып атырмыз. Бұл жалпы Қазақстанның халықаралық алаңында халықаралық имиджді көтеріп атыр. Соғыстар мен қақтығыстар идеологиясын тоқтату керек. Қасым Жомарт Тоқаевтың бүгінгі жасаған осы мәлімдемесі сарапшылар арасында қызу талқыланды. CNN журналистің сұрағына жауап бергенде мемлекет басшысы әлем бойынша қарапайым адамдардың өмірі күрделене түсті. Ортақ мәселелерді бірге шешуіміз керек деді. Существует реальный риск Третьей мировой войны. Дәл қазір әлемге үшінші дүниежүзілік соғыс қаупі туып тұр. Бүгінгі баяндамалардың ішінде Қасым Жомарт Тоқаевтың қарулы қақтығыс идеологиясы жайлы айтқан тұсын атап өтер едім. Бізге расымен осыдан сақ болуымыз керек. Идеология қауіпті құрал. Жағдай ушықпас үшін реалист болуымыз керек. Бұл форум өзара белсенді ынтымақтастыққа тікелей ықпал етеді. Сондықтан сарапшылар қазіргідей қилы кезеңде мұндай қарым-қатынастар ауадай қажет деп отыр. Астана халықаралық форумының негізгі миссиясы да осы. Проблемаларды бірлесіп шешудің жолын іздеу. Қорған Қонысбайұлы, Марат Диханбаев, Ернар Нысанбай, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24.